Мына белімді ауыртып алдым, соққы болды. Содан келгеннен бота келгеннен жаға бердім осыны. Жаққаннан маған эффект берді. Аяғымды кілт кілт баса алмай қалдым. Сосын менің табанымда тұз бар. Ыстықта өзімнің ішімде ыстығым бар да, ыстыққа табандарым жарып кетеді. И тұзы шығып тұрады. Соған мен бір күн, бір ақ күн жақтым. Бір күн жақтым, түнімен жағып жаттым, салған киіп, пакет киіп. Соның өзі табанымды жылтыратты. Керемет, результаттар. Керемет, да? Керемет. Сосын мен өзімде, шындығымды айтайын, гайморитім бар. Гайморитімді анда санда мұрным бітіп қалады, сол кезде мен сигарет шегемін. Сигарет шеккен кезімде сол ашылады. Мамам өзі біледі. Ашылады анда санда орнында. Мына суыққа ұстап қалады. Сол 2 күннен бері мұрнымда ешнәрсе қатпай жатыр. Әнекей. Мына сырттан жаққан өзінде да қатпай жатыр. Азында тастағанда нормально тастап жатырмын. Сосын мына іштен мына ақ көбік сияқты уже қақырығым әдемі болып шығып жатыр, таза болып. Денеңде де, ішіңде де уже осы медтің иісі қалады да, дені сыртта жаққаннан. Тамаша иісі. А бұл бір кез, кеше сосын айттым кімге, Ботаға: «Бота, маған да жағып берші мына спринтмен, көрейін, мен де көрейін, менде де ұйқысыздық бар, мына соткамен ұйықтаймын, мен соткамен ұйықтаймын, соткамен тұрамын». Сонда айттым, кеше осы жерге келген кезде мен ішіп келдім, жарты литрге сеуіп берді маған. Осы жерде отырғаннан ұйқым келді, ұйқым келіп, үйге барып, бірақ тамақ істедім, нетіп, зорға шаршап жүрдім, бірақ неғып шаршап жатырмын деп ойладым өзім да.